Ал сөйтіп таныстыңыздар, табыстыңыздар, отбасында болып шаңырақ көтердіңіздер. Оның нәтижесі мінекей осындай Димаштай ол дүниеге келді. Енді айтады ғой қазақта, әкеден бір ұл туса жете туады, әкеден бір ұл әкесінен өте туады деп жатады. Енді қалай айтсақ та жарасқандай, осындай немесе жақсыдан жақсы туар жарқылдаған дейді мысалға. Осындай бір ұлды мінекей маңдайын жарқыратып дүниеге әкелген осындай ата-анадан сіздерге әрине бүкіл елдің тарапынан үлкен алғысымызды білдіре отырып, бірақ мен ойлап тұрмын, бұл жерде бұл кісілердің қатысы жоқ, осы кісілердің соны айтайын деп тұрмын ғой, бірақ сіздерді біз осы бағдарламаны іздену, оқу, дайындау барысында ұққанымыз, Димаш сіздердің балаларыңыз емес екен. Димаш сіздерді Свет апай дейді, және Қанат аға дейді. Мен ағатай дейді, кішкентайынан бастап өзі еркелетіп өскен. Жаңағыдай Димаш енді папа-мамамыздың кенже баласы болып сол кісінің бауырында өсті. Бізде енді шындығында да аға, апасы, әпкесі сияқты сөйтіп қарайды. Бізге өзінің қатар құрбысы сияқты әзілдесіп ойнап та қояды. Сондықтан енді мына сөздеріңіздің жаны бар. Әрбір бала өзінің әкесінен озып туы керек. Менің әкем өзі сөйтіп айтатынды. Сонда ғана өмірдің қозғалысы болады. Әр бала өзінің әкесінен озып туы керек деп. Бірақ тақыр жерге су құйсаң өспейді дейді ғой. Бір өзінде шамалы негіз болған жерді соны қазып, баланың бұлақ секілді көзін ашқан біздің ата-анамыз. 5 жасынан бастап Димашты музыка мектебіне, музыка колледжіне ертіп алып барып, соны еңбектерін сіңіріп, біреуі машинамен алып барып, екіншісі күтіп тұрып, сөйтіп өсірген. Димашты бәрекелді. 3 айынан бастап па, мамам қасына алды. Соны 40-нан шыққаннан кейін ба, мен онда Қыдеке Димаштың өзінің жеке меншік ата-анасына сұрақ қойық, Құдайберген аға. Шынымен де әже тәрбиесі ол арқашанда үлгі болған, әже тәрбиесі арқашанда жақсы ұрпақтың жақсы тәрбиелену өсуіне сеп болған, тағы да бір көзіміз жеткізіп тұрмыз. Жүректеріңіз салғаныңыз көрініп ақ тұр. Жүрек бар жерде ғана осындай бала өспекші, сондықтан сіздердің еңбектеріңіз зор. Перзентхана шыққаннан кейін, ауылға келгеннен кейін, бауырымызға бастық. Бауырымызда болды, мұна мамасының. Мама деп айтады. Мен әжесі деп айтсам, ренжіп қалады, сондықтан мамасы деп отырмын. Содан енді оның несін жасырамыз, ол бұл кісінің еңбегі өте күшті. Мен оны мысалы таласа алмаймын. Түн ұйқысын 4 бөліп, бәнекей баласын. Сол түн 4 бөліп баласына оянып, сосын түн ішінде Света, балам демізіп берші деп барып тұратын көрінеді. Мен өз жұмыс істеп жүрем. Сөйтіп өсірген баласы. Содан енді бала бізге әбден бауыр басып кетті ғой енді. Сосын тілі шыққаннан кейін папа, мама деп кетті. Содан ағатай, Свет апа дейді. Содан кейін бертін келе Қанат айтады, сіздердің балдарың деген, мен терезесі тең адамша сөйлеседі, мен өзі қатарды сөйлеседі. Ойбай, біз жоқ, сендерге қарсы қоймаймыз. Сендер сөйле дейміз. Кейбір аталар жейлер бар ғой, қарсы қояды. Туған ата-анасына қарсы қояды. Ондай бізде болған жоқ. Жоқ, біз айтамыз, айналайын, бізді сыйласаң, онана Қанат пен Светаны сыйла дейміз. Содан Ақтөбе бір келгенімізде екеуміз, алдында бір атын қоямызда келіскен бір ат таңдағанбыз. Сол Ақтөбе келіп бір досымның үйіне қонғанмын, үлкен анасы бар еді ол кісі. Сосын қонып шықтық сол үйге. Ертеңгісін тұрды да, балаңның атын қойдың ба деді. Балаңның деді. Жоқ, әже қойайын деп бір ат таңдап қойып, ол атты қоймайсың деді маған. Ол билеу кісі еді ол кісі. Сосын неге деп едім, маған аян берді бір кісі. Сен балаңның атын Мұхаммед деп қоясың деді. Содан кейін жарайды әже дедім, бір ешқандай қарсылық жасаған жоқпын. Содан ауылға келдік, Қанат пен Светаға айттық. Балдар енді әжең солай деп жатыр, үлкен әжең. Мұхаммед деп қой деп жатыр. Сосын деді Қанат, папа бір шамалы бір ұсыныс бар, қалай болар екен? Ол ертең мектепте балдар мұха деп мазақтайды, алдына дін қосса қалай болады деді. Өте тамаша болады деді. Бәрекелді. Сонымен дін Мұхаммед деген балады аты жырасып кетті. Сол атты алып жүргенде ризамын. Димашты жастайынан, яғни өнерге баулып өсірдіңіздер, иә? Музыка мектебіне апардыңыздар. Яғни болашақта өнер жұлдызы болғанын қаладыңыздар ғой? Міндетті түрде. Осы жерде тағы бір мына енді үйленіп жатқан, немесе үйленген жастарға тағы да бір үлгілі бір көрініс болар деп ойлаймын. Әрқашанда кішкентайларыңызды ата-аналарыңызға беріп тәрбиелетсеңіздер, Димаш сияқты талантты болып өсетініне күмән болмасын. Қанат Айтбаевтың сөзіне жазылған еркелетейін әнін орындау үшін мен сахна төріне
Димаш Құдайбергеновті шақырамыз, қарсы алыңыздар. Ассалаумағалейкум. Алғашқы мынау бүкіл қазақ елін бір дүр сілкіндірген, барлығымызды бір ерекше қуанышқа, бақытқа бөлеген ол сенің халықаралық деңгейдегі үлкен жетістігің. Сол туралы бір жүрек жарды бір сезіміңді, әсеріңді әңгімелеп айтып берсең. Арнайы біреудің шақыртуымен бардың ба, әлде қалай болып еді сол байқауға қатысуың туралы? Славян базары байқауы енді сөзін шыны керек, мен бағымды ашқан байқау. Ол байқауға мен өте бір қызық жағдайда қатысып кеткен болатынмын. Халықаралық шабыт фестивалі бар. Сол фестивальге жыл сайын қонақ есебінде өнер көрсетуге шақыртылу алып тұратынмын. Ал биыл шақырту алып, гала концертте қонақ есебінде өнер көрсетіп жатқан жерімде Славян базарының Қазақстандағы өкілі сол залда көрермен есебінде отырып, көріп қалып маған ұсыныс білдіреді. Ол кісі маған былтыр ұсыныс білдірген болатын, ойладым, мен әлі шекілеу шығармын деп. Бір кішкене іште бір сезім болды, әлі алда, мен уақытым әлі келе жатар деген сондай. Сосын келесі жылы енді білмеймін, осы жылы қатысқым келді. Осы кісі маған ұсыныс білдіргеннен кейін мен бірден келісе кеттім. Сонан соң бірнеше айлар қатарына репертуарлар таңдадық. Ең алдымен Беловежская пуща деген әнді алғымыз келген болатын. Бірақ та опять метель деген әнге тоқталдық. Содан соң халықаралық әлемдік деңгейдегі танымал әндердің байқауы болатын болды. Екінші тур ол әнге біз SOS таңдаған оңдытқыз деген әнді таңдаған болатынбыз. Өйткені осы ән арқылы мен оған дейінгі байқауларда бой көрсетіп жүрдім. Және де жақсы нәтижелер болып жатты. Жас қанат байқауында ең алғашқы рет мен республикалық сахнаға қадам басқаным осы француз әнімен жас қанат байқауында жеңіске жеткен болатын. Сол себептен маған жеңіс әкелетін ән деп ойладым. Сосын қазақтың халық әні Дайдидауды таңдадық. Осы үш әнді қазіргі мен ұстазым Майра Тұрлыбекқызы Дәулетбақ, ол кісіге үлкен рахметімді айтқым келеді. Маған әрқашанда көмектесіп, кеңестерін аямай беріп жүретіндігі үшін сол кісімен ақылдаса отырып, осындай бір репертуарды құрған болатынбыз. Жақсы, олай болса сенің бағыңды ашқан Славян базарындағы жеңісіңе тағы да бір құрметті көрермен көз жүгіртейік, назарымыз экранда болсын. Встречайте, поет Димаш Кудайберген, Казахстан. Je crois qu'entre les autres était notre monde. J'ai mieux vu qu'il sortait. Слишком посмотреть Ну а теперь баллы Димаша. 10, 10, 10, 10, 8, 10, 9, 10, 9. 86 баллов. За 2 конкурсных дня 175. Димаш Кудайберген, Казахстан. Бәрекелді. Дәл осы сәтте ата-аналары, яғни ағасы, ұмытып кете берем. Ағасы мен апайы сіздер қасында болдыңыздар ғой. Бұл өте бір адамның көңілін алабұртатын сондай қуанышты, бір жағынан өте ойымдайтын сәт болды. Ойлап қараңыз, кілең түсі өзге көршілес ағайындардың ішінде отырмыз. Әлемнің 41 мемлекеті қатысып жатқан 6 құрлықтың барлығынан келетін 5000 адам қатысқан үлкен орталық екен. Сол жерде біздің Қазақстанның жеңіске жеткендігі ең бірінші. Сол біз өзіміздің үйдің баласының емес, Қазақстанның жеңіске жеткендігіне. Сол жерде Қазақстан деп айтылған кезде, оны Құдеке өзіңіз сезінесіз ғой, білесіз. Әрине. Көкірекке өксік толып, сөйлей алмай қалдық. Жақсы түсінем. Сіздерді қой отырақшы енді. Енді мына жерде мамасы отыр, әкесі отыр. Сіздердің қуаныштарыңыз енді айтып жеткізуге болмас. Өзіңіз айтып беріңізші. Битовскіден болып батырған конкурста интернеттен көріп отырдық.
әрине біз қатты қуандық. Соны айтқанда әлі жылағым келеді. Біздер деген мықты жылап, көршілеріміз деген түннің ішінде сағат 3-те жүгіріп келіп, барлығы сендер ұйықтамаған шығар деп. Сондай керемет тойландық. Енді оны сөзбен айтып жеткізу өте біздер үшін қиын болды. Бәрекелді, ұзағынан сендірсін дейміз.